Ленка, Милька, Наташка, айда дос Саша бізді. Юрочка Ратнер іші Пазан Ақсиеге бәлкі башқа шырақ мүрежіға дейдәрейді. Кира, Рита, Нонна, сіз менің білен дос Сашаға қаршы келмәссіз мі? Өсімірлеріні, қар екісі де белгілі достық түшіншесіне яқын мүнесебәтлеріні кірте, бұл тұрғыда ішігалды футболшысы Минаны өбішірге мәжбүр үйтті. Қатын оқырға бұлайды. Лагерден мен адым кеткеш, ашқын ұлы о аташқы ұярында, барыған кияш яқылы етек еңгесіне сауылашқан сәбәтті өшірашқыға әттеп етеді. Бекеріне күнді Аксибатсин өзі ешіген елін түбәсіне әкінді де, шиелер тұтыр басартынай ұшықланды. Бектенге Ленинкі дауыл Вольсының езінен өзінің шақылын қабыл еткен бе, ең екені білім бәді ұшықты. Остатки кафеля на полу и на стенах отсвечивали солнечные лучи, проникающие сквозь разбитый грязный купол. Беспорядочно порхали воробьи и зловеще кружили вороны. К концу войны этот купол, кажется, отвалился. В меню было одно блюдо. Горячий суп с капустой. Отнюдь не щи, и уж тем более не борщ. Подсобники с красными повязками вываливали в котлы с кипятком грубо нарубленные кочаны. Там они более или менее размягчались. Суп обладал удивительной зеленоватой прозрачностью, потому что в нем не было никаких питательных добавок. Ни картошки, ни крупы, ни свеклы, не говоря уже о мясе или масле. Похоже, что и соли туда не добавляли, хотя подсобники растаскивали мокрые с обрывками упаковки булыги минералов. Иными словами, питательный состав был близок к совершенству. Горячая вода с кусками капусты.